Баян Байгазиева қазір мамандардың қарауында. Осыдан 2 жыл бұрын болған оқиға оның есінен әлі кетер емес. Келіншектің айтуынша 10 жыл отасқан күйеу оны қасақана өртеп жібермек болған. Өз үйінде үстіне жанармай қойып, жағып жіберген. Салдарынан денесінің 20% күйік шалған. Бұл жағдайдан кейін жәбір көрген ол күйеуімен ажырасып кеткен. Араларында 3 бала бар. Ең кенжесі анасының қасында. Ал қалған 2 баласын келіншектің сөзінше сот шешім шығарса да күйеуі бермей жүр екен. Қылмыстық үш рет тоқтатылды. Енді соңғы рет Қарасай ауданында сотта қарастырылды. Ол жерде жаңағы Талдықорғанға жіберілді. 24 майда қайтадан жаңағы тергеуге жіберілді. Сол кезден бастап ешқандай іс-әрекет жүрген жоқ бұл іс бойынша. Енді жаңағы бұл іске дұрыс мән берілмеген себептен басқа жағдайлар туындады. Менің жаңағы бұрынғы күйім әлі күнге дейін маған менің балаларымды қайтармай жатыр. Соттың шешімі бойынша 3 балада анасымен тұрсын деген шешім шығарылған. Алматыда Баян сынды отбасында қорлық көргендерге арнай орталық мамандары көмек көрсететін болады. Жәбір көрушілерге 8 түрлі әлеуметтік қызмет тегін көрсетіледі. Тіпті онда тек күндіз ғана көмек беріліп қана қоймай, баспанамен қамту да қарастырылған. Ол өз жұмысын осы жылдың шілде айынан бастаған. Пилоттық жоба Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің бастамасымен қолға алынды. Қазір 21 адамға қызмет көрсетілуде. Оның ішінде 7-і әйел болса, қалғандары балалар. 20 қызмет алушыға республикалық және жергілік бюджеттен ақша қаражаты бөлінген. Биыл, яғни мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде біздің басқармамен үкіметтік емес ұйым аралығында 29 маусымның осы ағымдағы жылдың 29 маусымында Қазақстанның тең құқық және тең мүмкіндіктер қоғамдық қорымен шарт жасалды 20 адамға жылдың соңына дейін. Яғни бұл шарттың іске асуы осы ағымдағы жылдың 1 шілдесінен басталды. Көмегіміз тегін, сондықтан да қай уақытта болса да келе береді. Сонан соң бізде телефондарымыз бар. Сенім телефоны дейміз, оның номері 317-57-17. Оған тәулік бойы хабарласып тұруға болады. Екінші телефон номеріміз бар, 272-04-57. Оған да телефон арқылы хабарласып, осында келіп, күндіз уақытысында қабылдаймыз. Елімізде отбасында зорлық көрген әйелдер саны азаяр емес. Өткен жыл отбасында болған қылмыс көрсеткіші алдыңғы жылмен салыстырғанда 90% артқан. Нәтижесінде 36 әйел мен 1 бала қайтыс болған. 2500-ға жуық әйел зорлық көріп, 742-сі өзіне қол салған. Перизат Көмекбайқызы, Арсен Сандыбаев, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.